Әлемде мұнай арзандап жатыр, ал доллар керісінше нығая түсуде. Бұл Қазақстанның ұлттық валютасына қалай әсер етеді? Теңге бағамы не болмақ? Осы және өзге де экономикалық жаңалықтар жайында Ғазиза Мұхамеджанова айтып берсін. Армысыздар, эфирде іскердің іс айдары. Бүгін қаралтын құнына шолу жасап, көлік өндірісіндегі өзгерістер жайында айтамыз. Сонымен бренд маркалы мұнай 6-шы күн қатарынан арзандап барады. Қазір қаралтын барелі 66 доллар төңірегінде сатылып жатыр. Бұл аптаның басында тіркелген бағадан 7%-ке аз. Жалпы қаралтын құны 2020 жылдың желтоқсанынан бері ұзақ мерзімде төмендеп келеді. Теңгеномика сарапшыларының хабарлауынша, Қытайдың ірі қалаларында дельта штамм анықталып, карантин күшейтілгеннен кейін мұнай бағасы арзандай бастады. Сондай-ақ ақштағы шикі мұнай мен жанармай қоры бойынша статистиканың өсуі де мұнай котировкаларына ықпал етеді. Бұдан бөлек экономистер ақш долларының да жаһандық деңгейде қымбаттағанын айтып отыр. DXY индексінде ол 93,135 пунктке көтерілген. Доллардың нығаюы ақштың федералдық резервінің жыл соңына қарай экономиканы ынталандыратын бағдарламаларды тоқтатуы мүмкін екендігін білдіреді. Осы екі фактор, яғни мұнайдың арзандап, ал доллардың қымбаттауы дамушы нарықтардағы валюталардың әлсіреуіне әкелді. Әсіресе мұнай экспорттаушы елдердің ақшасы долларға шаққанда әлсіреді. Бұл ресейлік рубль, америкалық песо, канадалық доллар. Олардың қатарында біздің теңге де бар. Жалпы жоғарыда айтылғанның барлығы теңгеге ықпал ететін сыртқы факторлар. Соның салдарынан тіпті қазақстандық экспорттаушылардың 90-дық салық төлемдері де ұлттық валюта бағамына оң әсерін тигізе алмады. Экономистердің болжауынша, ендігі салықтық аптаның шарықтау шыңы 25 тамызға келіп тұр. Егер осы уақытқа дейін Қытайдағы карантин жеңілдесе, онда теңгенің нығаюы әбден мүмкін. Қазақстан мен Ресей ұлттық валюталарын нығайтып, экономикаға соққы болатын сыртқы факторлардың әсерін азайтуға өзара сауда саттық көмектеседі. Бұл туралы Евразиялық даму банкінің мемлекеттік талдау орталығының басшысы Алексей Кузнецов мәлімдеді. Сарапшы жыл соңына дейін тауар айналымын 20 миллиард доллардан астам соммаға дейін жеткізу бойынша тараптардың болжамдары орынды деп есептейді. Банк Евразиялық экономикалық одақ ішінде де сауданың рекордтық деңгейі тіркеледі деп күтуде. Жыл басынан бері көрсеткіштер шамамен 30%-ке өсті, ал жыл аяғында сауда-саттық көлемі пандемияға дейінгі көрсеткіштерге жетуі мүмкін. Бірақ одақ елдерінің сыртқы сауда көлемі әлемдік нарықтың шамамен 2%-ын ғана құрайды. Сондықтан банк өкілі осы бағытта атқарылатын жұмыс көп екенін атап өтті. Шілде айының қорытындысы бойынша Қазақстандағы инфляцияның өсуіне қарамастан, банк сарапшысы инфляция біртіндеп қысқарады деген болжам айтты. Ол бұны әлемдік нарықтағы шикізат құнының тұрақталуымен байланыстырады. 2021 жылдың қорытындысы бойынша инфляция 7% болады деп түйді сарапшы. Қазақстандықтар көлік сатып алуды өз жинақтарын сақтаудың ең сенімді әдісі деп біледі. Қазавтопром басқарма төрағасының орынбасары Артур Мискарян осындай пікірде. Өткен айда ел тұрғындары 10 мыңнан астам көлік сатып алған. Бұл жеңіл көліктер, жүк көліктері, автобустар және арнайы техниканы қосқанда шыққан сан. Былтырғы жылдың шілде айымен салыстырғанда көрсеткіш 40%-ке өсіпті. Шілдеде Chevrolet, Hyundai, Kia және Toyota маркалы көліктер көп сатылған. Ал Lada-ның саудасы бір айда шамамен 50%-ке қысқарған. Жалпы ресми дилерлер жыл басынан бері 67 мыңға жуық жаңа көлік сатты, яғни өткен жылмен салыстырғанда өсім 53%. Дегенмен салада көлік тасымалындағы іркілістер, қымбаттаушылық пен тауар тапшылығы сынды проблемалар әлі де сақталып отыр. Ал АвтоВАЗ көлік өндірісін бір аптаға тоқтатады. Бұған Bosch электронды компоненттерінің жеткізіліміндегі ақаулар себеп болып отыр, деп хабарлайды РБК. 23 тамыздан бастап концерн барлық үш құрастыру желісінің жұмысын бір аптаға дейін тоқтатады. Компания маусым мен шілде айларында да осындай проблемаға тап болған, деп жазды агенттік. Ал қыркүйекте Toyota өндіріс көлемін 40%-ке қысқартуға мүмкін. Мамандар бұны көлік компоненттерінің жетіспеушілігімен байланыстырады. Атап айтқанда, микропроцессорлар мен жартылай өткізгіштер жетіспейді. Сонымен қатар, оңтүстік Азияда COVID-19-дың дельта түрі қарқынды таралуы да жағдайды ушықтырып отыр. Өндірістің қысқаруы Toyota-ның барлық негізгі сауда нарықтарына әсер етеді. Соның ішінде Жапония, ақш, Еуропа, Қытай және басқа да Азия елдері бар. Мендегі ақпарат легі осындай, енді эфирді жаңалықтар жалғастырады.